пара беру, пара алу фактілері қоғамда бар екені жасырын емес. Әсіресе қорғау саласының мамандары сыбайластыққа жол бергендердің көшін бастыған. Былтырғы статистикалық мәліметтер бойынша 19 шенді парамен ұсталған. Бұл көрсеткіш әлі де мәдениеттілікті дамыту қажеттігін айғақтайды. Сыбайлас жемқорлыққа қарсы саясатты жүзеге асырудағы негізгі басымдықтардың бірі превенция, яғни жемқорлықтың алдын алу болып табылады. Солардың бірі бүгін өздеріңіз көріп отырғандай, қоғамда әсіресе жастар арасында сыбайлас жемқорлыққа қарсы мәдениетті қалыптастыру мақсатында әзірлеген бейнероликтерді кинотеатрларда көрсету болып табылады. Мамандардың сөзіне сүйенсек, жемқорлықтың алдын алу мақсатында түрлі шаралар жүргізілуде. Десе де мемлекеттік қызметкерлер арасында әсіресе жастарға адалдық, парасаттылық, құндылықтарды дәріптеу қажет деп санайды. Но когда ты бұл бейнероликтің қалалықтарға берері көп, өйткені 3,5 минуттық сюжетте жемқорлықтың түбі тар қапасқа тоғытылу, өкіну екендігі анық көрсетілген. Сыбайлас жемқорлыққа қарсы департаменттен ұсыныс түсті, осындай бейнеролик түсірілген арнайы, соны насихаттауға, үлес қосуға. Біз келістік, өйткені мемлекет басшысының өзі бұны атап өтті, аса жаңағы немен аяушылықсыз күресеміз деп жемқорлықпен. Ол әрине өте дұрыс нәрсе, өйткені ол экономикаға өте әсер етеді. Жемқорлық жайлаған жерде экономика дамымайды. Ал бізде бизнес саласы болатын, экономиканың дамығанын, елдің әл-ауқатын көтерілгенін қалаймыз. Былтыр сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің мамандарымен 82 қылмыс тіркелген. Оның ішінде білім беру саласында 13 жайт орын алса, құрылыс, денсаулық сақтау саласының мамандарымен 12 факт анықталған. Нұргүл Жолымбетова, Антон Семенов, Нарньюс.